Больницаға жатып қалдым сол. Қойшы. Е, ол бәсе көрмеген. Е, ішім ауырып қалды. Қай? Че там, қай сабақ қазір? Бір дш по идее, мен точно қарап жүрмін жатыр. Е, дш дәлеш қойшы. Жүр онда, бағдар үйге тұр. Че там, біздің компашка жақсы. Е, маған че то биназ ұнамай жүр. А че, не? Сөйлегеннен біртүрлі ұнамай жүр. Е, шамалы бар болсын. Е, че там, Гүлдана, че? Қалайсың? Гүлдана нормально сияқты. Сен білесің ба? Иә. Гүлдана ұнайды ғой маған. Қумаш. Е, серьезно айтамын. Е, базар жоқ. Сол бір ойланып жүрмін. Еще до этого менде отношения болған жоқ. Че там, не істейін деп жатырсың? Сол план дегенде бір кішігірім план бар. Ойланып жүрмін, бір ресторанға ма, киноға ма шақырамын деп, чисто егер ше. Жай менде первый Таза шақырып. қолың енді болсын. Е, серьезно айтамын ба, план нормально, ойланып тұрмын. Е, брат, онда қыздардың бары да бүйтпей. Қыздар ондай жақсы көреді. Серьезно. Серьезно? А че, кафе не істеймін? Е, қой, кафе нахрен надо. А ше? Жақсы емес, керек емес. Көрейік онда. Е, онда сен айтқаныңды істейтін шығармын, сол класста отырып айта салатын шығармын. Ладно, жақсы досым, өзің ғой. Жүр, кеттік. Толтау кел. Короче, маған бір бала ұнап қалды. Кім? Ол біздің класста оқиды. И Қайсысы? Атын, бірінші атын айтшы. Білмеймін енді. Саған айтуға болады ма, болмайды ма оны. Ну, сен өзің ойлап көрші. Тапшы. Данияр ба? Ой, жоқ, құрсын. Маған сенуге болмайды енді. Біз бала кезде доспыз, Гүлдана, ашылып айта бер. Ол бізде бір класста оқиды, одан кейін бір компашкадеміз. Игілік па? Привет. Привет. Қалайсың? Ас болсын. Рахмет. Жақсы, өзің қалайсың? Е, осы қазір қандай сабақ? Бізде қазір қазақ тілі. Ә, мен дайындалмаймын. Ё-моё. Е, сенде дәптер үй жұмыс жасадың ба? Иә. Үш по-русски бе, үш ол тиісіз. А тиіс тамақ ішіп саған қарап, иә? Е, артық. Е, осы саған жалпы қандай балалар ұнайды? Маған бой орташа, шашын қайырып жүретін, өзі қыздармен көп сөйлеспейтін сондай. Ондай қатты не емес, ұнатып білмеймін. Е, ондағы так классқа барып қазақ тілін көшіріп алып, бірге дальше сөйлесеміз. А, класста кездесеміз. Жалпы мына жігіт саған ұнай ма? Ну, қалай айтайын? Баршы, саған әлі ерте, сенбейсің. Привет, Минас. Сәлем. Қалайсың? Жақсы, өзің? Күшті. Не ғой, Минас, маған қалай айтсам болады, Гүлдана ұнайды, чувство есть, короче. Натуре ма? Серьезно айтамын, мен жоқ, өтірік айтып тұрған жоқпын. Точно. Иә, серьезно. Енді? Енді сенен сұрағым келіп тұр, қалай Гүлданаға андай жақсы түрде, өзің жас подружкаң ғой сен. Иә. Қалай, как признаться и типа такого, қалай істеу? Жақсы көресің ба, бар да бетіне айт, болды. Оған бетіне тіке айтатын жігіттер ғой. Болды ма? Иә. Онда сызылмай, сразу прямо айта саламын. Болды. Иә, бар да бетіне айт, оның несі қиын? О, келдің ба? Жақсы болды. Қызықтың өзі көшірмеші, тез, тез. Ал, түш. Қайда, қайда, қайда? О. Болды. Бә, бағана, кстати, сен айттың ғой, қандай ұлдардың ұнайтынын, сол сұрап жүрген деп едім ғой. Осы біздің мектепте ма ол бала вообще? Иә, мектепте. Мен танимын оны. Танисың. Кім, кім, аты кім вообще, қай әріптен басталады? Аты И-ден басталады. И, И, И. Прям мен оны жақсы танимын. Иә. Мә, кім ол? Тұра тұр, тұра тұр. И, а, Ислам емес па осы біздің параллельде оқитын? Сен айттың, дәл соны айтып бердің ғой, шашы қайырылған, бойы орташа. Қой, жоқ. Тек сол ғана дейсің, сол жүреді. Прям жақсы танимын мен оны. Кім ол? Ислам болмаса, кім ол онда? Сен шынымен әдейі істеп тұрсың ба? Нені? Мә, нужен прям. Е, осы сен даже менен сұраған жоқсың ғой, қандай қыздар ұнайды маған. Ал, тыңдап тұрмын сені, айт. Маған менен бойы шамалы кішкентайлау, шашы ұзын, менің қасымда әрдайым табылатын, менің жан дүниемді шынымен тыңдайтын сондай қыздар ұнайды. Сен шынымен білмей тұрсың ба кім туралы айтып жатқаныңды мен? Иә. Осы мектептен болатын болса, Жұлдыз шығар. Либо Әсем. Ай, бля, короче, былай айтқанда, сен маған ұнайсың, баяғыда ұнайсың, қашан біз көрістік, танысқаннан бері ұнайсың. Сен де бана, менің ойымша, мен айтып берген сияқты болды ғой. Мен шамалы ойым, өзім ой жеткілеп түсініп алып, сол соған жеттім. Ал енді сенің жауабыңды күтемін. Маған ендеше 2 күн уақыт бер. Сосын көрсетеміз. Привет. Привет. Что там, қалайсың? Қайырлы таң, жаным, қалайсың? Неге үнсіз ғана қарайсың? Сағындың ба мені? Не болып қалды? Бізді Ештеңе. таба алмай, Көріп тұрмын ғой, айтсай. жағымсыз жайлар мазаламай, Игрек, алдыңғы сұрақтың жауабын айтатын кез келді. сезім тербейді. Соған қорқып жүрмін айтуға. Түсімдегі табылғайсың жанымнан, көрсем Реніш те, тіпті өкініш сені те. сағындым. Алыстама менен, сені көрем күннен көзге шағылған, іздеп табамын. Сонымен, Алыстама ал менен. қандай? О мен, Серьезно? о мен, алыстама менен. О, ей, ей. Көңіл қабағым, сөніп барамын. Сезіп үлгердім тәннің ыстық қалауын. Еріп талауын, еріп барамын. Демің дірілдей, сырын білдірмей. Жаным уланды 21-дің дертіндей. Жүрек шаншиды, өмір сан қилы. Өткен жазым қарағым келмес жарық. Өткен сайын жылдар алысады. Уәделескен сөзге біз нық тұрмай, кеттік үзіп бәрін дым ұқтырмай. Өткен жазым. Привет, қалайсыңдар? Е, прикинь, біз дейтін биыл тоғызыншы класспыз. Е, мына уақыт зымырап өтеді ғой. Кеше ғана күтті қандай болар еді, қазір уже тоғызыншы класспыз. Соны айтамын. Скоро гос. Бә, сол гостан капец қорқып жатырмын, ё-моё. Ма, достығымызға 4 жылда болыпты ғой. Екеуің әлі жүрсіңдер, 2 жыл страдать етіп бір бірінен. Қумашы. Нормально бар ғой. Болады екен ғой. Енді Ә, шын. бірақ шынымен 4 жыл болды. Баяғыдан бері дос болып келе жатырмық. Госқа дайындық болып жатыр ма сендерде? Былай былай, жай мен дайындалып отырмын сол былай. Несіне қорқасың? Просто экзамен ғой. Қандай, қорықпаған. Барлығы бағаға қарап отырмыз. Сол ғой, болашақтың барлығы бағада байланысты. Басын істесе болды, тапсыра саласың ғой. Сол басы істейтін сияқты біз экономика. Иә, қатысты ғой. Осы біздің Биназға да бір жігіт тауып беру керек. Е, натуре. Біз мысалы екеуміз 2 жыл болды уже. Сен әлі жүрсің өзің. Маған мектептің балдары ұнамайды. Арамыздағы балдардан. Онда сырттан іздейміз ба, не істейміз? Ғашығым бегім ай, бегім ай, бегім ай, асылым менің ай, менің ай, менің ай, аймалың болайын сенің ай, сенің ай, бегім ай, бегім ай, бегім ай, бегім ай. Қарала қарақат көздеріңмен жүректі жараладың кенеттен, қайтейін, көкіректі естің ай. Қалғанда бір мен үшін жарыла керемет сезім беріп маған да, сен менің тереңіме жеттің ай. Байқатпай ақырын қарап шығып, мендегі бар ойды азап қылып, ұнатып қалғанымды сездің ай. Асылым, сездің ай, сездің ай, сездің ай, жүректі ездің ай, ездің ай, ездің ай, асылым, бегім ай, бегім ай, бегім ай, бегім ай, бегім ай, бегім ай, бегім ай. Күйдіріп оттай ыстық. Е, есіңде ма, баяғы кішкентай кезіміз осы волейболдың топтар тепкен үшін ұрысатын едік. Аяқтарын сындырамыз. Привет, Гүлнұр, қалайсың? Привет, жақсы, өзің? Бүгін боссың ба? Бүгін әдемі болып кетіпсің. Рахмет. Ей, қуасыңдар ма? Ей, не болды, бәрі жақсы ма? Не араласып жатсың? Е, жақсы. Не істеп жүрсің? О. Бәрі жақсы ма енді? Е, жақсы. Неге араласып жатсың сонша? Просто сені қорғайын дедім. О, Данч, қайда жүрсің, көрмей кеттім ғой. Е, новенькийді көрдің ба? Ема, ала көзбен қарайды ғой кәдімгідей. Е, біраз жасау керек. Е, ол ладно, ердің не болды? Ей, құлап түстім. А, ладно. Е, ана бала не істейміз? Е, бір бала үшін толпа жинау керек емес сияқты. Екеуміз оқып қайтайық па? Е, оның алдында құрсыншы, онда ердің дұрыстау керек, жүре бетпен құлап кетер. Ал, қалайсың, Гүлнұр? Маған өздерің. Е, жақсы. Жақсысың ба жаңадан? Ұйқың келді ма? Е, жақсы. Өзің қалайсың? Нормально сол. Таңнан бері ештеңе жемеген соң ғой, жүрегім айнып тұр. Е, онда егу. Тамақ. Жоқ, керек емес. Жоқ, алшаш. Тамам. Қайсы Биназ? Биназ, не ғой? Бұйырса, Гүлдана туған күн келе жатыр ғой. И былтыр сен білесің, мен оған нормальный подарок жасадым, Пандора алып бердім. И ол ладно, былтыр мен жақсы подарок жасадым, и биыл одан да күшті подарок жасағым келіп тұр. Сен ойынша вообще не беруге болады, қалай ойлайсың? Гүлданаға сен сияқты жігіттер керек емес. Сол үшін дым сыйламай ақ қой дегім келеді. А? Қалай сонда? Гүлданаға қиын моментте қай жақта болдың? Сенің орнына сол жерде Данияр тұрып берді, білесің ба? Алдында классқа новенький ұл келген кезде, Гүлданаға тиісіп жатқан кезде, сол моментте Данияр тұрып, Гүлдананы қорғап қалды, білесің ба? Сол кезде сен қаяқта болдың? Данияр тұрып берді ма, не, шынымен? Иә. Е, бәсе, менің досым енді, менің қызым үшін тұрып берді енді, конечно, басқа бір бала тиіссе. Сен Гүлдана туған күніне не керек, не сыйлайын деп ойланып отырсың, ал оны Данияр дейтін өзі біліп сыйлап жүр. Даниярдан да жаман болған ба жігіті ұрып алып. Иә, нормально. О, привет, қыздар. Қалайсыңдар? Жақсы. Қалайсың? Е, нормально. О, йогурт кімдікі? А, кім берді? Біреу. Қалайсыңдар? Біраз ба? Жоқ. Кім берді? Кім берді? Данияр. Данияр? Иә, просто келді. Мына, мына деді, мен алдым. А, жақсы. Данияр қайда өзі? Білмеймін, жаңа шығып кеткен. А, қалайсың, Игорь? Қалайсың? Что сен қалайсың? Шүкір. Не болды, Игорь? Данияр, бір әңгіме бар соң. Не болды? Шығып кетейінші. Не үшін? Е, қазір шыққасын айтамын барлығын. Бір нормальный әңгіме бар. Жақсы. Тұршы мен. Жоқ, не болды? Сен қуасың. Не болды? Біз сонда жоқ. Ойлашы өзің. 7 жыл доспыз. Иә. Мен сені сатқан жоқпын, сен мені сатқан жоқсың. А қазір істеп тұрған тірлігің не ол? Не істеп қойдым мен, түсіндірсейші. Сен білесің бе, Гүлданамен 2 жыл болды жүріп жүрген. Ол менің қызым. Мен оның жігітім. Ал сен оған не істеп жүрсің? Маған айтпай, что новенький оған тіреліп, сен оны құтқарған. Ладно, ол ладно. Сен, е, прям сөзім болмай тұр, натуре ше. Е, сен новенькиймен төйлескен қайдан білесің? Сен өзің қалай ойлайсың, тым? Мен қайдан Ең білемін, жан түсіндірсейші. подружкасы кім ол? Биназ. Мен Биназбен қалай араласамын? Жақсы. Биназдан не істедің барлығын? Жоқ, оны айтпағанынан таң қалып тұрмын. Гүлданаға ухаживать еткеніне таң қалып тұрмын. Просто, е, прям сөзім жетпей тұр кәдімгі. Игорь, не болып жүр саған? Кеше Даниярмен не сөйлестің? Жоқ болып кеттің бе? Қалай ойлайсың өзің? Не сөйлесейік та, қайда бара жатсың? Игорь. Қалайсың, Гүлдана? Жақсы, өздерің қалайсыңдар? Жақсы. Игорькпен не болып қалды? Білмеймін, осы кездері біртүрлі болып жүр өзі. Сен білесің бе, ол осы бір ай маңында бір қызбен жүр. Қалай сонда? Білмеймін, бір қызбен құшақтасып кеше көріп қалып едім. Сен не істегенін білесің ба өзі? Не істеп қойдым мен? Алдындағы әңгіме ұмытып қалған шығарсың да уже. Гүлдана туралы ма? Иә, сен білесің, мен онымен бірге жетінші класстан бері жүріп жүрмін. Ал сен тұрдың да, істеген тірлігің осы. Мен Не оны ол бесінші сонда? жастан бері жақсы көремін. Ал сен оны менен алып кеттің. Мен? Иә, сен. Қалай сонда? Мен оны білгенде ше, Гүлданаға да жоламайтын едім. Е, давай, короче. А, айтпақшы. Саған Биназ не айтып берген, мен Гүлданаға айтып бердім. Енді Гүлдана не сенімен, не Биназбен араласпайтын болады. Сен не істеп қойғанын білесің ба өзі? Не істеп қойдым? Все. Сағат кіруге алма. Рұқсат. Гүлдана, сен бір минутқа алма. Немене сабақты бұзып Жоқ, жатырсың? ағай, бұзу емес, өтініш, тек бір минутқа, ағай. Жоқ, болмайды. Өтініш, Рұқсат. ағай, тек бір минутқа. Жоқ, аға, алып кетемін, бәрі жақсы, алып кетемін. Қаяққа барасың қазір, мен директор. Ағай! Бір, мына жаққа тұршы. Вообще. кетті өзі? Мүмкін, Жоқ, өзінен сұраймыз оны. Нені? Қара, жоқ, біз дейтін 2 жыл болды и на ровном месте вообще сөйлеспей қалдық. Бәлкім, сен сөйлерсің или мен өзім. Былай, мен айтсам да, айтпасам да, болса да, ештеңе өзгермейді. Дұрыс па, қойшы. Чё? А? Не болып қалды? Ештеңе. Сен қатысың жоқ, бара берші. Жоқ, айтшы. Қатысың жоқ, Данияр, бара бер. Ол игілік үшін бе? Жоқ. Сабыр сақта. Игілік дегенде балалар көп болады. Қойшы, айта бермеші. Игілік, сен дәрежеңе жетпейді ол. Ол мен сияқты емес, мен сенің қасында әрдайым жүремін. Енді мен не істей аламын, не істеймін мен, айтшы? Одан кек алу керек. Қалай? Оған өзім планым бар. Гүлдана, Гүлдана. Иә, айта бер. Не болып кетті өзі? М? Тым шешіп, бір тым айтқым келмей ма өзі? Не айтайын? Осы екеуміздің арамызда не болып жүр? Данияр вообще, білмеймін, өзімен сөйлесті ме, вообще қуып кетті. Даниярды ол жерге мүлде араластырма. Ол мүлде басқа адам біздің арамызға қарағанда. Қалай сонда басқа? Сен сонда менің емес, Даниярдың жағында болып тұрсың ба? Иә, Даниярдың жағындамын мен. Қалай сонда Даниярдың жағында? Ал маған қиын болған кезде менің жанымда кім болды? Сен болдың ба? Мен жанымда Данияр болды. Е, ондай болса, бақытты болыңдар. Биназ, сен не істеп тұрсың? Биназ, сен не істеп тұрсың ана жерде? Біздің әңгімемізді тыңдап қуасың ба сен? Сендердің араларында не болып жатқанын білемін. Ол сенің шаруаңда емес қой, білесің ба? Е, құрсыншы. Тоқта, осының барлығына Данияр кінәлі. Мен осының барлығын Данияр құртып, бүлдіріп жүргенін білмейтін сияқтымын, иә. О, Биназ, қалайсың? Жақсы. Күшті. Гүлдана, сен не істеп жүрсің? Не істеп жүрмін? Екі жігіттің ортасында не істеп жүрсің? Мен не істеп жүр екенмін? Сен жігітің бола тұрып, Даниярмен не істеп жүрсің? Жай ма сенікі? Игілік тым жақсы бала ғой, не істеп жүрсің Даниярмен? Неге оны жақтап отырсың сен? Игілік жақтап отырсың ба қазір? Иә. Неге? Ол сенің жігітің емес пе? Жоқ, ол біздің арамызда сенің не қатысың бар? Сенің вообще қатысың Біз кішкентай кезімізден доспыз. Мен саған жақсы затты айтып тұрмын. Сен оны неге жақтап отырсың сен? Мен түсінген жоқпын. Керісінше, мені жақтауың керек қой бұл жерде. Менің, маған қиын кезде кім қасымда болды менің? Игілік қасымда болды ма, айтшы? Қай кезде болды? Гүлдана. Биназ, болды, қойшы. Мінсіз ешкім жоқ, сен де, мен де тоқ өткен іске, ей, ей. Мен сені сүйем, сен де мен білем, бірақ неге, ей, ей, бітпейтін ұзын қысқа біздегі дағдарысқа дауа бар ма? Мендегі мың сұраққа сендегі мың сұрақтар жауап бар ма? Біздер ұқсаспыз, көпке жұқпаспыз бұл өңірде, ей, ей. Мен сені таптым, сен мені таптың. Бірақ неге Пландарың қалай? Жақсы. Бітпейтін ұзын қысқа біздегі дағдарысқа.